Ал Шымкенттегі Қаратау ауданына қарасты Саяхат көшесінің тұрғындары екі кештің арасында дүрлігіп қалды. Басты себеп – жол мәселесі. Тұрғындардың айтуынша асфальт төсеп жатқан мердігер мекеме көшенің жартысына келгенде жұмысын тоқтатқан. Жолсыз қалған көше тұрғындары арнамызға арызданды. Көшеге шығып мәселесін алға тартқан бұл азаматтар Нұртас Мөлтек ауданының бел ортасындағы Саяхат көшесінің тұрғындары. Бәрінің уайымы бір, жұртқа төселген асфальт бізге жетпей қалады ма деп налиды. Жазда шаң, қыста батпаққа бататын тұрғындар биыл да жол жөнделмей қалама деп үдеруде. Бригадирға бардық, сосын бригадир айтты, бізге ондай указания жоқ. Міне Нұртас көшесіне дейін істейміз деді Айболға, ары қарай істемейміз біз деді. Потому что бізде ондай указания жоқ деді. Сосын барып, тағы не айтайын деп отырмын, люктарымызды сындырып кеткен бұлар келіп, бізді мазақ қылды ма мен білмеймін. Мен жерге мен тасты өзім шеліктеп тасыдым да белсіз қалдым, например. Е, мынаны бордюрді қойған соң ішін толтыру керек, хотя бы үйге қайтып кіреміз біз, мына кіре алмай қалдық қой. Талаптарымыз, люктарымызды жөндеп берсін, ішіне тасын толтырып кеткен. И люк анау сынып, біздің мына көршімнің баласы түсіп кетті өткенде люк. Асфальт салсын. Нұртас Мөлтек ауданындағы 5 көшеге асфальт төсеу міндетін Әлемтрансжол жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мойнына алған екен. Мердігер мекеме жұмысын тоқтатпапты. Басшысының айтуынша құрылыс жұмыстары кестеге сай жүргізілуде. Саяхат көшесінің жартысына осы мекеме жол төсеген, қалған 1800 метрін жыл соңына дейін аяқтау жоспарланған. Графикке сәйкес жұмыс істеп жатырық. Бізде график бойынша декабрь айына дейін уақытымыз бар. Сондықтан біз мына қазіргі көшеде Саяхат көшесіне сағалтас төсеп жатырық. Жылдың соңына дейін бітіріп береміз бұл көшеге. Қазіргі таңда Саяхат көшесінің 1850 метр асфальтын төсеп қойдық. Серіктестік директоры жұмыс күші екіге бөлінгенін айтады. Құрылыс компанияның біраз техникасы Арыс қаласына кетіпті. Апатты аймақтағы жұмыстар да аяқталуға жақын. Енді бар күш Нұртас Мөлтек ауданына жұмылдырылып, жұртшылықтың мәселесі толық шешімін табады. Кенжехан Дүйсенбі, Мұрат Адинаев, Нұржан Ақжолов, жаңалықтар.